Хабар агенттігінің «Мен Қазақстанды» және «Қазақстандықтарды не үшін жақсы көремін» атты киноновелласының түсірілімі Көкшетауда да жүріп жатыр. Мұнда Хадиша есімді неміс әйелінің қазақ жеріне қалай келгені, жергілікті халықтың оларды құшақ жая қарсы алғаны, бауырына басқаны сипатталады. Өзге ұлт өкілінің қазақтарға сіңісіп кеткені соншалық, ол өзін қазақ деп атауды сұраған. Ал өмірден өткен әжейдің рөлін көкшетаулық көп балалана 70 жастағы Қайырлы Жүсіпбекова сомдайды. Қайырлы Темірғалиқызы жас кезінде неміс диаспорасымен бір ауылда тұрған екен. Ең қызығы ол актриса болуды армандаған көрінеді. Менің арманым орындалды. Міне Қадиша апа сценасын қойып жатырмыз, Аллаға шүкір. Олар өте қонақ жайлы, жақсы, қазақшаны біледі. Біз бен араласып кеткен ғой, өте жақсылар.